Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Жазушы Жекен Жұмақановтың 91-ші күй атты музыкалық аңыз әңгімесін тыңдаңыздар. Арқа жері ежелден ән мен күйдің бесігі. Жұртқа тағдырдан үлес тарағанда қазақ атама ән мен күй түйген екен деген аңыз бар. Елдің елдігі, азаматтың ерлігі, халықтың мұңы мен сыры қос шекте бейне тапқан. Кең даланың келбеті де, кербез таудың суреті де домбыра шегімен он саусақтың ебімен күйге оралған. Аң жарасы, адам жарасы. Ажалдан қашу, дала безу. Мұнда қорқыт сарыны да жатыр. Шіркін, күйік шақтаған, жер жұтқан сарарқа. Сол арқаның жерінде 90 түрлі күй шығарып, сол себепті 90 күй атанып кеткен баяғыда өнерлі бір қарт болған деген аңыз бар. Міне, қазақтың қара шаңырағы Қазақ радиосынан берілген радио инсценировкадағыдай өмірдің өзін сөйлеткен белгілі майдангер жазушы Жекен Жұмахановтың туғанына биыл 100 жыл толып отыр. Қазақта туған жердің топырағы жайлы оның киесі туралы көп айтылады. Жекен Жұмаханов бұрынғы Семей, қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданына қарасты Қарауыл ауылында 1913 жылдың 5-ші желтоқсанында дүниеге келген. Жекен аға, мынау революция кезінде революция дейміз ғой төңкерістенде. Өткен ғасырдың 20-шы, 30-шы жылдарына шейін мысалы үшін қазіргі Шығыс Қазақстан облысы енді қазіргі Абай ауданының жеріндегі мынау Жданов деген совхоз болған, Жүрек Адыр деген жер болған, негізі туған жері өскен мекені Шеттің бойы дейді. Сол Шеттің бойында мекен еткен кәдімгі Жұмахан деген кісінің ұлы ғой енді Жекен. Айналып келгенде Шеттің бойынан сол жаңағы Абай ауданының жеріне қарайды қазір. Атақты Ақтамберлі жырау, Дулат Бабатайұлы, Ақтайлақ би, Түбек ақын, Әріп Тәңірберген бәрі шыққан ел ғой. Сол жерден шыққан екен. Содан соң мен әлгі осы Алматыға келгенде ой бауырым ау келіп қалғансың ба дегенде ол кісі әлгі өзінің елін айтады да енді найманның ішінде қарагерей, қарагерейден сыбан деп баяғы. Мен енді сол елденмін ғой сол елден. Содан соң әңгіме қыза түсіп ол кісі мен домбырамен қолыма ұстап консерваторияға алып келді. Осы консерваторияда оқисың, домбыраңды тарт деп маған алғашқы кеңесті жол көрсеткен сол Жекен ағамыз еді енді шынын айтқанда. Ал енді өз басы Жекен аға, Жекен аға ол жаңағы мен айтқан елден емес, негізі ол төре елінен, төре тұқымынан. Мына Шығыс Қазақстанда Солтабай деген мықты болған, оның Барақ деген ұлы болған. Ал Барақ деген ұлын Адольф Янушкевич 1846 жылы өзінің күнделігінде суреттеп жазған. Мен мұндай керемет сұлу өңді адамды көргем жоқ қазақ жерінен, қазақ топырағынан. Мен мұндай батыр денелі әдемі мүсінді жігітті көргем жоқ, даланың геркулесі тәрізді деп керемет суреттеген. Соның сол Барақ төренің тараған жаңағы ұлдардың бірі осы Жекен. Жұмаханнан Жекен туған. Алғаш ауыл мұғалімінен хат таныған ол 1926 жылы Семей қаласындағы педагогикалық техникумға оқуға түседі. Техникумды бітірген соң Семейдегі нөмірі 16 мектепте мұғалім болып қызмет атқарады. Ұлы Абай өмірге келген топырақта туылып, сол ортада тәрбиеленген болашақ жазушы қасиетті әдебиет әлеміне бала кезден ақ қанат қағады. Алғаш шығармаларының көпшілігі өздерінің кешегі бастан кешірген қанды майдан, қанды соғыс, соларға соқпай өте алмады. Сонда кейінде болу керек, ол кісінің алғашқы шығармалары «Солдат жолы» деген бір әңгімелер, повестер шыққан. Біз үстін кезімізде көбірек оқыдық. Болашақ жазушы 1935 жылы Алматы қаласына келіп, жаңадан ашылған Қазақ коммунистік журналистер институтына оқуға түседі. Жасынан зерек, ұқыпты, ісіне тиянақты, естігенін ұмытпайтын, көргенінен өзіндік болжам жасайтын аса қабілетті жас Жекен бұл оқу орнын 1938 жылы үздік дипломмен бітіріп шығады. Оқуға деген зеректігі, жазуға әуестігі, өмірге тың көзқарасы Жекеннің республиканың
аға басылымы Социалистік Қазақстан газетіне қызметке тұруына жол ашады. Қызметке Семей облысындағы меншікті тілші болып кіріскен ол, беделді аға басылымда әдеби қызметкер, бөлім меңгерушісі болып сатылап өсіп, абыройлы болады. 1939 жылы Қазанда партия қатарына қабылданады. 1951 жылдан КСРО журналистер және 1960 жылдан КСРО жазушылар одағының мүшесі болады. Жекен Қазақтың көрнекті жазушысы, сонсын көрнекті журналисі, Жекен Жұмаханұлының туғанына келер жылы 100 жыл болады. 100 жасқа шығады Жекен ағамыз. Ол Жекен ағамыз еске алуға тұратын мұраларын еске алып қайта басып шығаруға тұратын азамат, адам. Мен Жекен менен араластым. Ал енді Жекен ағамыз мына ұзақ жыл Социалистік Қазақстан дейді қазіргі егімен. Сонда қызметкер болды, бөлім бастығы болды, тілші болды. Бүкіл Қазақстанды аралмаған Жекен, бармаған Жекен, көрмеген жер жоқ. Осыны түгел аралаған адам. Жекен Жұмаханов жас кезінен өлең жаза бастаған. Ол 1905 жылғы Орыс революциясына қазақ жазушыларының қатысуы туралы естіген. Жинаған материалдар негізінде «Ақбидай» поэмасын жазады. Поэманың үзіндісі 1939 жылы «Әдебиет майданы» журналында жарияланды. Жекен Жұмаханов одан кейінгі жылдарда уақытын прозалық шығармалар жазуға жұмсайды. Жекен «Өшпес өмір көріністер» атты алғашқы прозалық еңбегін 1942 жылы жазған. Міне, оның қаламы енді ұшталып, жаңа өмірге құштарлығы арта бастағанда Ұлы Отан соғысы басталып кетті. Жалындаған жас Жекен Жұмаханов майданға аттанды. Жекен ұйы жүзге толыпты, кеше ғана сияқты. Мен өз өмірімде талай жазушыларда, талай драматургтарда бас сонауымдықтарға өстім, бастап көзім көрген адамы ғой. Сол өзі бір қыдыру, бір типтегі бір тақауидың замандастары, Сафуан Шаймерденовтің замандастары, Садықбек Адамбековтің замандастары, міне осы когортаның ішінде Жекең сол соғысқа қатысқан батыр адам, батыл адам, офицер адам. 20-дан енді ғана асқан бозбала қарумен де қаламымен де соғыса білді. Майданның алды шебінде жүріп, Кеңес одағының батырлары Әлия Молдағұловамен және Мәншүк Мәметовамен арнайы іздеп барып жолығып, екі арумен әңгімелесіп, олар туралы ең алғашқылардың бірі болып, ойлы мақалалар жазды. Қазақ қызы деп аталатын Мәншүк Мәметованың ерлігі жайында жазылған мақаласы мен Әлия Молдағұлованың майдандағы өмірінен шебер ойып алғандай, Әлияның ән атты шығармасы сол кездің өзінде-ақ майдан даласымен қатар ауыл-ауылды да аралап кетті. Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Қаламгер әдеби радио студиясы. Құрметті достар, енді сіздердің назарларыңызға Жекен Жұмақановтың Әлия атты әңгімесін ұсынамыз. Әлия қазір 17-де. Бірақ өнерінен, мінезінен тез ысылғандық, бой жеткендік те, ойы жеткендік те байқалады. Соғыстың логикасы қатал. Ол адамды тез өсіреді, тез өшіретті. Әлия 17 жасында мың қаралы атқыштардан оза көзге түскен үздік мерген атағын алды. Бүгін мерген атағын алуы мұң екен, ертеңіне майданға аттанды. Бір ерекшелігі Жекен Жұмаханов қан майдандағы қазақтардың ерлік істерін көрсетудің хасшы береді. Қай жерде қазақ жастары ерлік көрсетті десе, Майдан газетінің тілшісі ретінде қиындықтарға, қауіпті жағдайларға қарамай барып, өз кейіпкерін дәл таба білетін. Айталық 400-ге жуық фашисті жер жастандырған атақты мерген Ыбырайым Сүлейменов пен сондай-ақ батырлығымен ел назарына іліккен Бексұлтан Рахметов пен әңгімелері Майдан газеттерінде жарық көріп, қазақ жастарының отанды қорғауға деген құлшынысын арттырып, ерік жігерін жаныды, намысын оятты. Жекен Жұмаханов Ұлы Отан соғысы жылдарында Сталин үшін алға, Суворовец, Красный войн деген әскери газеттерде әскери тілші, Калинин кейіннен 11-ші Прибалтика
майдандарында «Жауға қарсы аттан» газетінің тілшісі, ротаның саяси жетекшісі болып қызмет атқарды. Жекен Жұмаханов соғыс біткеннен кейін де бірден елге оралмай, әскер қатарында қалып 1946 жылы капитан шенімен елге бірақ оралады. Оралысымен өзін майданға шығарып салған Социалистік Қазақстан газетіндегі қызметіне қайта кіріседі. Жекен деген жарықтық, ол әңгімешіл адам болатын өзі. Өте оның жұмыс дегеннен гөрі бізбен отырып әңгімелескенді қызық болатын. Менің қарамағымда 2-3 литр сотрудник болады оның. Соның біреуі мен жаңағы. Қасымызда тағы бір екі жігіт болды. Осы бізге ұрса береді, ұрса береді. Қатерлім солын қалайып жоямыз дейді ғой енді. Осының бір амалын тапқан сияқтымын дейді. Қандай амал дейміз ғой. Ойбай бір асыранды тышқан болса дейді. Ақ тышқан болса. Сонан беттің тазарып келген бетке бетіне жүгіртіп жіберсек дейді. Сол қатесі бар жерде тұмсығын көтеріп тұра қалып шыңғырып жіберсе дейді ғой. Содан кейін біз бір тау болар едік, қатерлік қай жерде бар екен. Сондай ақ тышқан керек бізге деп сөйтеді.
Ақтышқан оның аты. Бүгін сол армандаған Ақтышқаны шындыққа айналғанын өкінішке орай Жекен Жұмаханов көре алмады. Бұл жазушының болашақты болжай алатын шыншылдығы. Ол Отан соғысында осы белгілі адамдармен бірге соғысқан болса. Ерте академик сақтаған Бәйішев дейтін кісі болған Социалист Қазақстанның редактор болған екен. Қасым Шарипов дейтін кісі болған, ол да Социалист Қазақстанның редакторы. Белгілі қайраткер, журналист, партия қызметкері деуге болады. Сол кісілермен бірге жүріп, бірге тұрғандығын әңгімелеп айтып отыратын. Соның бәрін біз тыңдайтынбыз. Мынау Әлия Молдағұловамен бірге соғыста бірге болғандығын айтатын. Әлия сол оқып қаза болғанда соның басырасында жүрдік дейтін. Сол Әлия туралы повесть жазды ол кісі. Пьеса қойылды. Еңбектері сол кездегі оқырушыларға өте кеңінен белгілі болды. Жазушының еңбектері жазғандар арқылы бүкіл халық тәрбиеледі, рухани азық алады. Редакциядағы қызметтермен қатар Жекен Жұмаханов 1952-1956 жылдары Қазақ мемлекеттік баспасында Алматы киностудиясының сценарий бөлімінің бастығы, Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика кафедрасында оқытушы болып та еңбек етті. Бұл жылдары да Жекен Жұмаханов аса жемісті еңбек етті. 1956 жылы ең жақсы киносценарийге жарияланған республикалық байқауда оның «Келін» атты сценарийі жүлделі орынға ие болған. Жазушы драматургиямен де шұғылданды. «Махаббат пен мансап», «Ленинге хат», «Қарагөз қарындасым» тағы да басқа елге белгілі пьесалар жазды. Осы елеулі еңбектер қазақ әдебиетінің қажырлы қаламгерлерінің бірі. Жекен Жұмахановтың тіршілігінде тындырған игілікті ісі. Көзі тірісінде өзіне өз қолымен жасап кеткен ескерткіші іспетті. Семей деген театрда мен бір 20 жыл жұмыс істедім. Сол кезде осы Жекеннің Бұқара Тышқанбаев дейтін бір досы бар екен, жазып сол екеуі келіп, осы Айсұлу деген пьеса алып келді маған. Сол Айсұлу пьесасының аты кейін өзгеріп, «Махаббат пен мансап» деген өз атында тұр. Сол пьесаны мен Семей театрында қойдым, бұл пьеса ұзақ жүрді. Ол кезде біз айлап, жылдап, үш айлап гастрольге шығамыз жазға. Сонда сол спектакль бір 500 рет жүрді сол театрда. Алматыдан сөйлеп тұрмыз. Эфирде Қазақстан радио театры, Семей облыстық Абай атындағы Қазақ драма театры артистерінің орындауында Жекен Жұмаханов пен Бұқара Тышқанбаевтың «Махаббат пен мансап» атты пьесасын тыңдаңыздар. Жаздың бір жайма шуақ кезі. Алшынбек әр кандидаттық диссертациясын қорғап, әр қалыңдығы құралайға үйленіп, енді ауылға келе жатыр. Жолда бір көгалға елдіп, тазауада демалып отырған кездері. Алшын! Алаш! Алшын, сен өзің бар ғой, сондай пәлекет екенсің. Е? Yeah. Кеше сен трибунада қалай жақсыстырдың. Сен маған сонша сұлу, сонша шешен болып көріндің. Тіпті бар ғой, соны тұрғандардың ішінде саған өң жағынан да, сөз жағынан да тең келетін бірде біреу жоқ. Ең бас тақырып жаңа атында тұр. Осы таза махаббатты мансапқа айландыратын, мансап күші махаббат күшінен де биік болатындай тақырып болды бұл. Қыздың тағдыры жақсы бір сложный уақыттардағы, сол кездерде өзі бір өлер заман сияқты болды мынау. Махаббат тақырыбы да, сол адам тақырыбы да. Жалпы негізінде театр деген бұл адам зерттеу проблемасымен айланысады. Адамның мұңы, адамның құқығы, адамның болмысы, адамның махаббаты, адамның теңдігі, адамның еркіндігі, адамның бостандығы деген сияқты. Міне осы тақырыптардың көбі қамтитын осы пьеса менің қолыма түскен кезде. Одаққа келгенде амандасып тұрдық, Қарагөз қарындасымды көрдік. Повесті оқыдың ба? Оқыдым. Қалай екен? Жастар не деп атсыңдар сендер? Бізге ең керекті сендердің пікірлерің. Үлкендерді қойшы, олардың мақтап, ұнап тұрса да олар мақтағысы келмейді, көзің айтқысы келмейді. Біздің замандастарымыз бір-бірімізден тек кемшілік іздейміз.
студенттер сендер қалайсыңдар, шындарыңды айтыңдар деп. Қазір студенттерге өте ұнайды, біз қолдан қолға көшіріп оқып отырмыз деді. Осы сөзіңіз жетеді маған. Оралған соң редакцияның күнделікті тынымсыз қызметімен қатар шығармашылық жолында жалғастыра берді. Ол үзбей жазды, өндіріп жазды. Жазушының келін, үш бәйтерек, екі жол, соқпақ соңы, мен жұмысшымын, тағы да басқа кітаптары осы тұста дүниеге келді. Автор бұл шығармаларында қоғамдағы әлеуметтік имандылық мәселелерін қозғады. Бұл 79-шы жылы шықты, өзі көрелмей кетті. Өзі кезінде баспаға тапсырған ғой. Кезінде баспаға тапсырған, соның көрелмей кетті 79-шы жылы. Кіл әңгімелерден тұрады бұл. Қара көз қарындасым. Мұны оқып отырсаңыз, әсіресе ауыл суреттері. Адамды суреттеу, адамның кейпі, адамдар арасындағы махаббат, адамдардың еңбекке деген құлшынысы, өмірді тани білуі, өмірге өміршеңдігі адамдардың салауаттылығы, бір-біріне деген адамның мархабаты, махаббаты осы әңгімелерде көрсетілген. Алған объектің де соншама терең қазып, терең мәнерлеп, терең келтіру дейтін, бұл адамның көңіліне сүйсіндіре білу дейтін, бұл таланттыға жетеді. Сонымен бірге зажушылық еңбекте де жетеді. Сондықтан бұл осы мен жекеңнің өсі бір саладағы еңбегіне, өсі бір саладағы талантына, өсі бір саладағы мархабатты жұмысына өне бойы тәнті болып жүреді. Жекен сияқты кірпияз, таза, әдебиетте өзіндік стилі бар. Бұл сұр жалпы мынау лирикаға, жалпы адам процесіне, жалпы махаббат темасына көп жылдар жұмыс істеді. Соның бәрі жақсы оқырманын тапты. Сол кезде Жекеннің кітабын тауып оқитын адамдардың өзі көп болатын. Өзі қайта басып шықты ма, шықпады ма білмеймін, сол көп кітап болады. Жазушының өзгелерден бір ерекшелігі нені жазса да, қай тақырыпты қозғаса да шынайы бере білуінде. Әсіресе қазақтың ертегілерін, аңыз әңгімелерін шығармаларына пайдалана отырып, жас ұрпақтың бойында ар намыстың, сезімнің, ерлік пен елдіктің қасиеттерін қалыптастыруға күш салды. Қызыл империяның қайнап жатқан қақ ортасында жүріп, қазақ этнографиясын зерттеп, оны шығармаларына арқау етіп, ауызша әңгімелерінде де айтып отырды. Азамат ретінде ол кісі барлық әңгімесінде өзінің тегін, ұрпағының тегін, аталарының тегін көп қатарлы кәдімгі бейнелі әңгіме ретінде айтудан сескенбейтін. Бір кезде бүкіл Аягөз округының ағасы, аға сұлтаны болған өзінің аталарын сондай бір мақтанышпен айтады. Марқұм өзінің өмірдегі басынан кешкен оқиғалары мен тіршіліктерін айта отырып, қазіргі қазақ қаламгерлерінің ішіндегі феодализмнің соңғы сарқыты менмін дейтін. Осы сөз үшін ол кісі партиядан шығуға дейін барған. Бірақ майдангерлігі бар, жазушылығы бар, өзінің жасының кемеліне келгендігі бар. Соның нәтижесінде кемелдік тауып, жанұясы да бір арнаға көшті. Жекен Жұмахановтың бүкіл шығармаларынан қазақ ауылының иісі аңқып тұрады. Өзі жастайынан қалада оқып, Ұлы Отан соғысына қатысып, онан кейін бүкіл саналы ғұмырын
Алматыда өткізсе де, ауыл тақырыбын жеріне жеткізе жазған жазушы Жекен Жұмаханов болды. 1974 жылы болу керек. Мен өзім Шығыс Қазақстанның қазағымын, ана Зайсан дейтін ауданның қазағымын. Сол жаққа бір командировка барған уақытта, ол кісі ана Марқакөл ауданында Боран дейтін селі бар. Екен сол жерде кезігіп біз Зайсан ауданына бардық. Сонда біздің мәселім дейтін ағайымыз болса, соның үйіне бардық. Көрдіңіз бе? Сонда бір ғажайып нәрсе болды. Біз ол үйге түнгі сағат 1-де бардық тура. Түнгі сағат 1-де барып сол есіктен кіргеннен кейін әлгі мәселемді тіпті сол Жекеннің өзі таңайтығын болып шықты. Өйткені ол майданда болған, жаңағы қоршаудан құтылған, сол уақытта ошырып жазған адам екен. Содан келе бір отыра салысымен бір керемет бір қойды әкелді, бата тіледі. Ойбай, біз жемейміз, бұны өзіміз шаршап келдік. Бұны қай уақытта жейміз дейміз ғой. Сонда айтады, ай Жекен, сен екеміз Украинаның орманында жүргеніміз жоқ, мынау Зайсанның бейбіт жері. Асықпа жат деп сөйлейді. Егер шаршасаңдар батаңды бірде жата бер дейді. Бірақ нәрсені айт деп сөйледі. Осы қойды сен қонақ болып жейсің ба, әлде аңшы болып жейсің ба, әлде жорықшы болып жейсің ба деп сөйледі. Сосын қонақ болып бүгіннің өзінде 4-5 қой жеп келдік. Ол аңшының тамағын тағы білеміз. Енді сөйтсе біз жорықшы болып жейік деп сөйледі. Сосын Аллах Акбар деді де қалды, біз жатта қалдық. Бір уақытта мені оятты, әй тұршы, жаңағының айтқан сөзінің бір кеп бір. Ай жақтың неғып жатыр екен көрші дейді ғой. Шықсам, қораның ар жағында алаулаған от жанып тұрды, сол жерде қойда кеп бауыздапты дағы. Төрт аяғын басын кесіп тастап, шабынан жарып жіберіп, қарын түгел алып, ішін сумен, жаңағы тұз сумен жуып жіберіп, шабын қайттан тігіп сөйтіп жатыр екен. Аға, мынауыңызды деп сөйледім, саспа таңертең көресің деп сөйледі. Сол қасындағы балаға айтты, ананы алып кеш деп. Сонда жүгіріп барып ана құдықтың басындағын бір дырылдатып бір шелек бір ілегенмен бір нәрсе алып келді, сөйтсе аппақ батпақ екен. Қойдың жүнін сол қалың жүннің сыртына түсіп тұр, батпақпен орап жаңағы неге ошақтың шалаларын лақтырып жіберіп, астына үстіне ұшақ салып соны көміп те тастады. Сосын енді мен қайтып келіп жатты, мен таңертең ерте тағы тұрып бұны қайтар екен десем, мен шақырды, енді бала сен осы бір көмектесетін жерің осы деп. Барғанда кейін бір үстіме суық берді да қалды маған. Жаңағы көмген жерді ашып жіберіп, екі жағында қарасақ, дөңкиіп, қап қара болып жаңағы қой сол жерде жатыр. Сонда екеуміз алдық та тастап кетіп жіберіп, бүкіл сырттағысы жаңағы гипс сияқты тіп түгел ұшып кетті, аппақ қойдың өзі болып та шықты. Соны бір уақыт алып келді жаңағы несіне орап, ал енді міне аңшы болып жүрсеңдер, жорықшы болып жүрсеңдер осы деп жаңағы қолын қол санысын мүше қылып бітті, орапты дағы. Үшеуімізге үш адаммен үш тобылық ыстық қойыпты осымен жесіңдер. Онымен қайтып дейміз. Сосын содан ары қарай сол әңгіме кетті десеңші. Сөйтсе оказывается сол уақытта Жекен Жұмаханов айтты мен. Әй мәселен деп сөйледі. Өмірі қазақ эпосына іздеп табылмай жүрген бір нәрсем бар еді деп сөйледі. Шалкездің мұз үстінде от жақпай, бұзбай құлан пісірмей дейтін бір сөзін осы табылмай жүрші. Бұзбай құланды қалай пісіреді. Сөйтсем оказывается осылай пісіреді екен ғой, бұзбай құлады деп. Содан барып соны маған айтты енді, ал енді мен осыны жазбаймын деп сөйледі, бұны сен жазасың. Енді оны кейін жаздым ба жазбадым ба білмеймін, кейін мен оны өзім кітабыма жаздым, ол үлкен бір этнографиялық әңгіме болып шықты. Терек, Омар мен Мзольда, Жұмбақ қыз, Пошталондар, Қалқан шофер, Былғары түйме, тағы да басқа әңгіме повестері өмірден ойып алынған көркем дүниелер. Жекен Жұмаханов 1963-1965 жылдары «Қазақ әдебиеті» газетінде редактордың орынбасары қызметін атқарды. Жекен Жұмаханов қазақ журналистикасына жаңалық әкелді. Таза кәсіби журналист ретінде ол кісінің қазақ баспасөзіндегі орны ерекше. Жасасын деп өмір сүрген заманда қаламгерлік кезеңі өткен Жекен Жұмаханов қазақ публицистикасына көркем очерікті алып келді. Көркем очеріктің жанры және оған жан бітіріп гүлдендірген ол Жекен Жұмаханов. Содан кейінгі өзінің тұстастары Әзекең, Әзілхан,
Нұршайықов. Одан кейінгі үнілері Сапар Байжанов бастаған. Осы Жекен Жұмахановтың көркем очерктерін журналистикадағы үлгі ретінде бізге сабақ етіп өтті. Жекен бұл атақты көрнекті журналист десек артық айтқандық емес. Өзі қазақта мынау тез жазатын, кейіпкерін тез бір арнаға түсіретін, тез осы көркем де көркем әдебиет демей қояйық, көркемдікке жеткізе білетін көркем очерктер жазған бұл екі адам бар өзі қазақтан. Біріншісі орыс тілінде жазған дүниежүзіне танылған Әнуар Әлімжан марқұм. Ал екінші қазақша жазып дүниежүзіне танылмаған мен елімізге танылып Жекен Жұмаханов атанған бұл Жекен Жұмаханов. Мен бұл кісіменен 4-5 жыл қызметтесіп болдым. Тағдыр жазды. Бір кабинетте отырдық бір мезгілдерде. Ол кезде бас редакторымыз Мұса Дүнішев, әнші, атақты әнші Әлібек Дүнішевтің әкесі болады. Талай рет бірге командировкаға бардық. Ол кісінің жазу стилін, ол кісінің материалды қалай алатын, ол кісінің адамдармен қалай сөйлесетін, ол кісінің мына тұлғаны, адамның көркемдік тұлғасын қалай шығаратын, осының бәрін мен өзіме тағлим етіп алдым. Ол кісі тез жазатында, бірақ сол тез жазғанның өзінде мына көркемдік шеңберге журналистиканы жеткізе біледі. Ол өз заманының жаршысы болды. Қоғамдағы орын алып отырған кемшіліктер мен жетістіктерді, алдағы межелерді үнемі қаузап қозғап отырды. Жекен шығармаларының ең шоқтығы бейгі «Үш жүрей теревесі». Шығарманың бас кейіпкері Бекен және оның маңында жүретін Қаматай мен Тұрсын тағдырлары оқырманды ілгері жетелеп, ой құшағында қалдырады, толғандырады, оқыған сайын оқи бергің келеді. Қашан оқып соңына жеткенше автордың ойын, мақсатын біле алмайсың. Міне бұл да жазушының шеберлігі. Ол кісінің прозалық шығармалары да барынша өмірге жақын, өмірдің өзінен алынған, өмірдің жібінен тоқылған, сырт қарағанда қарапайым, өте жеңіл оқылатын және өмірдің өзі сияқты асып таспай үзілген жіптей біте қалатын шығармалар. Соның ішінде Қарагөз қарындасым, өзінің өмірлік жазғандарын іштен ерекше қоятын үш бәйтерек шығармалары өсі күнгі дейін, мүмкін келер күнде де қазақ прозасының биік сөресінен орын алатын шығармалар. 1965-1978 жылдар аралығында бүкіл елге белгілі Мәдениет және Тұрмыс журналында қызмет етті. Мәдениет және Тұрмыс журналы сол кезде еліміздегі тиражы 500 мыңға жеткен оқырманы көп журнал болатын. Осы журналда жүріп, Жекен Жұмаханов көптеген жас журналистерге журналистиканың қыр-сырын, жеделділікті, адамдармен сөйлесу мәдениетін үйретті. Мәдениет және Тұрмыс деген журналға мен қызметке ауысып 64 жылы әне көйін сол арадан 1-2 жыл өтер өтпесте осы енді қызметкерлер ауысып жатады. Осы Жекен Жұмахан ағамыз сол журналға келді. Бөлім меңгерушісі болып, мен де бөлім меңгерушісі. Сонымен қатар жүріп, қатар тұрып, командировкаға бірге шығып кей кезде енді журналдың жұмысы қайнап жатады. Тиражы өте үлкен. Сол Мәдениет Тұрмыс дүрілдеп тұрған кезінде Жекен Жұмаханов ағамыз сол негізгі бөлімді басқарып, мәдениет бөлімін реткелегенің мүшесі болып, белсеніп жұмыс істеп,
Sonra kendi sorguzda olsa bir neşe kitaplar çıkan, her yazı üretinde tanılgan adam olatın. Olsa mahtan etmiz. 70 yıl sol olsa Medeniyet Tırmız Jurnalına bas redaktörü sol orın basar, cevaptı, sekreter deydi. Sol jımızlarda atarım yurdum. Yani köyün kişkeni özü ülkeminde, kişiminde söz jarasıp, kalzındasıp üretin. Қазақы мінезді, қазақы ғұрыпты барынша қарапайым және текті, жан-жағына үнемі нұрын шашып жүретін қаламгер Жекен Жұмахановтың жанында көп достары, шәкірттері болды. Жекен ағай ең негізгі журналист. Сапарға көп шығады. Сапарға шығып келгеннен кейін ол кісі әңгіме отчет береді, есеп. Сонда бүкіл жиналады қызметкерлер редактордың кабинетінде сонда ауға барғанын, қалай барғанын және қандай әсер алғанын барлығын айтып, сол елдің жағдайын айтып, әдемі әңгіме жасайды. Біз қызыға тыңдаймыз енді. Біз әлі жас, біз әлі сапарға шығудың мәнісін түсінбейміз. Сондағы менің қатты тағымаған, әлі күнге дейін есімде сол, өзім үлкен дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Ағай сонда жаңағы көрген білгендерін айтып, есеп беріп отырғанда редактордың алдына материалын әкеп тастайды. Сонда ол кісі қай уақыт жолда жазды ма, түнде жазды ма, сол келген күннің ертесінде редакторға материалды қоса ұсынады. Сонда сол кісінің соншалықты еңбекқорлығы, жеделдігі ғой. Соны бізге үлгі етіп редакторымыз айтады, міне, сендер сапарға барып келе, сендердің соңдарынан бір ай қуып жүреміз материалға деп. Міне, міне, міне үлгі көрмейсіңдер. Жекен Жұмахановтың бүкіл шығармашылығын, оның журналистикада қалдырған өшпес өнегесін бүгінгі ұрпақта кешегі журналистер де әлі күнге рухани азық етіп келеді. Журналистерге керек басты мінез ол шапшаңдық десек, осы жылдам жазуда фактілерді орынды пайдалана білуді әлі күнге дейін Жекен Жұмахановтың жұмысын алға тартып келеміз. Жекен Жұмахановтың есімі ең көп жазғыш журналист ретінде танылды. Сонымен бірге ол кісі майданға барған қаламгер, бірнеше жаңа көркем шығармалары болды. Сол халықтың құрметіне сөз өнерін меңгерген, журналистиканың ағымылтық жанрын меңгерген сондай адам ретінде Жекен Жұмахановтың есімі бұл қазақ журналистикасында, қазақтың сөз өнерінде қалды және сол сақталған күйінде болады деп ойлаймын. Біз енді Жекен ағаның өзінің көзінен көрген жоқпыз, өйткені 1978 жылы біз абитуриент болып оқуға келдік. Қазақтың журналистика факультетіне, мына университетке, КазГУ-ге құжат тапсырдық, емтихан тапсырдық. Сосын оқуға түсіп, ары қарай уақытқа біздің енді дидарласуға, редакциялардың есігін ашуға ол кезде мүмкіндігіміз болмады. Тікелей бетпе-бет мен жүздесуге ол кісіні мүмкіншілігім болған жоқ. Бірақ жазған дүниелерінің барлығын біз қалтып бермей оқитынбыз, өйткені ең көп шығатын авторлардың біреуі болатын. Сосын мен енді ол кісінің өмір жолында айтқан сөздерін әр кезден журналистер арқылы, әріптестеріміз арқылы біздерге жетіп отыратын. Соның біреуінде мен Павлодардың облыстық Қызыл Ту газетіне жұмысқа барғанда Айтжан Бәделханов дейтін ағамыз редактордың бірінші орынбасары болып жұмыс істейтін. Сол кісі айтып отыратын. Шіркін, мына Алматыда Жекен Жұмаханов деген бар. Соның жазғандары, соның зерттеушілігі, соның журналистік мына әрбілдігі біздің қазіргі жастарға жетпейді ғой деп отыратын еді. Соған қызығатынбыз. Өкінішке орай өзін көрмегенмен артында сөз қалды. Жекен Жұмаханов барынша ауызша әңгіменің қас шебері болатын. 20-шы ғасырда ауызша әңгіменің майын тамызатын Ираклий Андроников болды. Ал қазақ қауымынан шыққан аузымен құс түстейтін ерекше шебер айтқыш Жекен Жұмаханов еді. Оның ауызша әңгімелерін тыңдаған жұрттың қуанып, мәз боп күліп, әріптес достары, қызметтестері, замандастары әлі күнге дейін аузынан су құрып әңгімелейді. Жекен Жұмаханов қазақ журналистика мен әдебиетінің үлкен қайраткері. Ол өзінің жазған шығармаларымен де, очерктерімен де, соғыс жылдарындағы репортаждарымен де үлкен өнер көрсеткен адам. Қазақта екі сөз тапқыш
айтқан ойын айдемлеп жеткізетін керемет деңгейде көрсететін екі адам болды. Біреуі осы Жекен Жұмаханов, одан үйренген Әзілқан Нұршайықов. Екеуін мынау телевизорға шығарып қойып сағаттап сөйлесі жалықпайтын әңгімелер айтатын адамдар. Өзі білгеніңді айта білуде, сонымен қатар көргеніңді суреттеп беруде оп-оңай нәрсе емес қой. Ал ол кісілер әсіресе Жекен Жұмаханов осы айтып отырған әңгімесін көз алдың елестетеді. Ал бұл тіпті әрдесін қазақтың баяғы шешендік өнерінен я болмаса ұлттық дәстүрінен қалған жұрнақтар ма дейін. Жекен Жұмахановтың көптеген әзіл әңгімелері өзімен қызметтес болған әріптестерінің әлі күнге жадында. Солар арқылы халықтың арасына кең тарап кеткен. Жекен Жұмахановтың әзіл ауызша әңгімелерінің кейіпкерлері көбіне өзінің құрдастары, замандастары болған. Ал ендігі бір үлкен кейіпкері классик жазушымыз Мұхтар Әуезов болыпты. Жекеннің сондай әңгімелерінің сарыны Мұхаңа да жеткен ғой. Бірде Мұхаң Жекен Жұмахановқа өзі телефон шалып, Төлебаев көшесіндегі үйіне түскі шайға шақырады. Осы кездесулері туралы Жекен Жұмаханов Қызыл түлік атты ауызша әңгімесі елге тарап кеткен. Бірақ сол жазған кезде соның әзілін жоғалтып алады. Кекесінде сарказмында сықағында бәрін жоғалтып алады ғой. Соқталдай болып шыға келеді ғой. Оғысын просто қазіргі заманға жеткен уақытында сахнаға шығарып қойып тұрған әңгіме айтқызатын адам болады. Ел ішіндегі жағдаяттар да, ана кісілердің өмір тарихын да, өлеңдерін де ғажап жатқа білетін. Сонда маған қатты әсер етіп жүрді. Шәкәрім атамыздың өлеңдерін жатқа оқитын. Және біз ең алғаш айтқан орыстың шығармаларын қазақ тіліне аударғанда олардың прозаларын өлеңмен аударған деп сөйдеп бізге жеткізіп еді. Содан кейін Мағжан Жұмабаевтың атында мен Жекен ағайдың ауызынан естігем. Мағжанның Батыр Баян деген поэмасын жатқа айтатын сонда. Сол Батыр Баянды жатқа айтатын. Еңлік кебек жырын жатқа айтатын. Сондай есте сақтау қабілеті күшті болған ғой. Маған сол Батыр Баян, біз енді бізге олар мүлдем жоқ, бізде санамызда жоқ, өйткені біз мектепте университет оқымаған нәрсені сонда ойлаймын, Жекен ағай сол біздерге жастарға әдейі айтатын болды. Есте жүрсін. Енді ол кезде ол кісілердің ақталар ақталмасы әлі белгісіз, ақтаңдақтарын ашылмаған кезі. Кітапты оқығаннан гөрі айтушысы келіссе, әңгімені үлкен оқиғаны бастан кешірген адамның өз аузынан тыңдағанға не жетсін. Мұндайда әңгіме тыңдап қана қоймайсың, айтушының көзқарасынан, бет құбылысынан, ренжіген, күлген райынан да үлкен әсер аласың. Оның үстіне әңгімешінің өзі де көргені ғана емес, көңіліне түйгені көп, даңғыл жан болып келсе қандай ғанибет. Бұл Жекен Жұмахановтың өз сөзі. Шындығында да солай. Әңгіме айтушының шеберлігі, білімділігі, қимыл әрекеті кейбір осал әңгімелердің өзін құлпыртып, жандандырып жіберетіні белгілі. Тағы бір жақсы жері әңгімелерін, бір жазатын әңгімесінің сюжетін осындай отырғанда бір жұмыстың арасында бір майын тамызып айтып береді, оны тыңдайды. Әне көйін бір күні қарасаң газеттен көріп қаласың, бір кішіпейіл жылы сөйлеп. Бұлай балады, баласын бай, теңдей көріп, соның бәрі сол есімде қалған. Оның кейін ол кісінің мұнау қарапайымдылығы ерекше байқалып тұратын, бір қарапайым адамдар болады. Өзі байқалып тұрады, жүріс тұрыс, бейнесі, сөз сөйлеуінен. Біреулер енді қарапайым болса да бір бейнесі, көрінісі, бір сөз сөйлеулерінен қарапайым емес деп ойлап қаласың. Алуға болатын адамдар болады.
жекеген жүрістіру сөзі бұлай күлдіргілеу, әзілғал жыңдыр айтып жіберетін, бір көргеннен бұрыннан білетін адам сияқты сөйлесетін, менің өзіммен мен сол Лейлінші жас газетінің бір әдеби қызметкері, сол кәдімгі тең апарғанымды көзімше оқып, пікір айтып, жылы сөйлеп, солар адам есте қалады жас кезде. Жекеңнің 25 әңгімесін мен білемін. Тұлғасын көрсете білетін қазіргі менен басқа айтқыш бар деп ойламаймын 25 әңгіме. Ал ол 25 әңгімелердің мысалы тақырыптарда қызық. Балкондағы айқас, арбадағы айқас, қызыл етік, сосын арақ, сосын қызыл қолтық қашар, жамбылмен кездескенде, ал сосын мұқтармен кездескенде, сәбитпен кездескенде, осылай-осылай болып кете беретін әңгімелер. Қазақстан көп ұлттың өкілдерінің құтты мекеніне айналған бақытты ортасы. Жүзден астам ұлттың өкілдері бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып, бір атаның баласындай тату тәтті ғұмыр кешіп келеді. Осы бір жақсы дәстүрдің жарасымын табуда майдангер жазушы Жекен Жұмахановтың да қосқан қомақты үлесі бар екені даусыз. Оның өзінің көзі тірісінде жарық көрген 10-нан астам жинақтары халықтар достығын дәріптеп насихаттауға арналды. Жекен Жұмаханов Гогольдің «Рим» деген әңгімесін, Орловтың «Митра Кокор» деген повесін қазақ тіліне аударды. Жұмахановтың жеке әңгімелері орыс, өзбек, қырғыз, украин, латыш, поляк тілдерінде жарық көрді. Мана атақты біздің ақынымыз, мемлекет қоғам қайраткері Олжас Сүлеймен Африкаға бармай ма? Бір іс сапармен бе шақырып па. Сонда Африканың бір тіліне аударылған «Қарагөз қарындасым» деген әңгімесі Олжас көріп келіпті. Сонан көріп келіп, жаушылар одағында айтты. Мінекей, осылай болу керек. Мен Жекен Жұмахановтың, Жекен ағаның Африканын «Қарагөз қарындасымның» сол елде аударылған нұсқасын көрдім. Деп келіп мақтанышпен Жекен шақырып алып айтты Олжас. Енді бұл да адамға үлкен күш беретін, серпін беретін жазушы. Адам бақыты адамның өз туған жерінде, туған елінде, өзінің өмір сүрген қоғамында екенін майдангер қаламгер әр шығармасына арқау етіп, ту етіп көтерді. Сондықтан да оның шығармалары өміршең, әлі талай ұрпақтың жүрегінен жол табарына еш шүбә жоқ. Жекен ағамыздың тағы бір ерекшелігі, көп жазушылардан өзгешелігі, бүгісі шағын әңгіме, повестерді көбірек жазған және әртүрлі тақырыпқа, оның ішінде соғыста жүргенде өзінің әңгімелерінен айтылады. Әлия Молдағұловамен кездескені, Әлияның ерліктері туралы, қазақтың майданда жүрген тек қана Әлия мен Әлияның образымен бүткіл майданда жүрген біздің аты аталып жүрген, аталмай жүрген, қазір енді Әлия мен Мәншүк деп айтылады. Негізі біздің қазақтың қара көз қыздары біраз майданға барып ерлік көрсеткен, енді оның көбісі қазір белгісіз ғой. Сол кісінің, сол Әлияның майдандағы ерлігіне байланысты, соның кейінгі бүгісінің қара көз қарындас деген әдемі дала сыры, соның кейінгі солдат сыры деген әртүрлі тақырыпқа жазған әңгімелерімен таныс. Жазушы Жекен Жұмахановтың әдебиет пен журналистикадағы жемісті еңбегі еленіп, Қызыл жұлдыз орденімен Социалистік Қазақстан газетіндегі атқарған өрелі қызметі еленіп, Қазақ ССР жоғарғы кеңесінің грамотасымен және де Ұлы Отан соғысына қатысқан үшін көптеген медальдармен марапатталған. Ұлы Отан соғысында алған орден медал дара болды. Бірақ енді былай атақтан етіп, нетіп жаңағы ондай байқалмайтын, қарапайым жүріп, қарапайым тұратын, бұл да үлгілік болатын нәрсе. Бірақ бұны бір өзінің замандастары білетін адамдар өте жоғары бағалады. Мәселен, сол кезде орталық партия комитет дейді, бүкіл сол елді басқарады, оның ішінде біздің газет журналдарды басқаратын салалар бар. Сонда істейтін сол Жекеңменен жас кезінде бірге Социалист Қазақстанда жұмыс істеген, ол кезде орталық комитетте сол насихат бөлімінде сол жұмыс істеген сол нұсқаушыдан бастап сектор меңгерушісі
бөлім меңгерушісінің бірінші орынбасарына дейін көтерілген, дейін обкомда секретарь болған Көкшетауда, Қатышқылда ректор болған Қалмұрзаев Әбдеш дейтін бір белгілі қазақтың зиялы азаматы бар. Сол кісілді мен журналға Мұса Дениш ағамызға сол орынбасар болып, сол кісіден кейінгі қызметке атқаратын болып жүрген кезде бір жолыққанда маған арнап айтқаны бар, әлді оқытатып тесіне салып қоямын, анау жекем бар ғой сендерді, сол жекем бар жерде журнал жаман шықпайды, ол кісіге қойны қойшының бәрі толған пакты соны дұрыстап пайдаланыңдар деген сияқты бір әңгім айтқан есімде тұрады. Ол соны босқа айтқан жоқ, оны біз өзімізде білушек, білген сайын көзіміз жете түсті. Қысылып қалған кезде бір редакцияға, журналға керекті материал керек болып қалады бір кейде. Дәл сол кезде ол басқалар оны бір жер командиріп бару керек, болмаса іздеп таба алмайды көп адам. Жекең айтсаңыз, сол жекең соны жарайды дейді де, бір 3-4 сағаттың ішінде жазады да қолыңа береді. Қай мәселе болмасын өзі дайын жүреді, өзі фактілері көп болады. Көрген білгені көп, содан өзі былай қорытып, іштей қорытып, жаңағы лайықтап, сол керек нәрсені жазып тауып бере алатын адам еді. Жазушы Жекен Жұмаханов 65 жыл өмір сүрді. Соның 4 жылы соғыста, 22 жылы Социалистік Қазақстан газетінде, 13 жылы Мәдениет және тұрмыста, 3 жылы Қазақ әдебиеті газетінде өтті. Классик журналист Жекен Жұмаханов бірнеше жүздеген мақалалар жазды. Оның мақалалары мен филетондарының өзі 2 том болды, бірақ көбісі жинақталмай қалды. Ал еш жерде жазылмаған, тек көзін көргендер ғана білетін ауызша әңгімелерінің санына жету бұл күндері өте қиын болып тұр. Ол кісінің баяндау стилі, авторлық мені, сол авторлық менді кейіпкердің менімен астастыра білуі, шығарманың көркемдік шешімін сондай бір байыппен тарқата білуі қазақ прозасындағы майталман үлгінің бірі деп есептеймін. Әсірелеп, жуынып, тазалап, шаңын сүртіп, сызып жазу ол кісінің мінезіне де, шығармашылық жазу мәнеріне де қайшы болады. Өмірді өзі қалай көрді, өмірді қалай қабылдады, сол ішінде балқып шыққан шығармалар да сондай қарапайым өмірші. Менің ойымша Жекен Жұмаханұлының шығармашылығы да қазақ прозасының тарихында аспай, саспай қарапайым қалпымен ұзақ көштердің ішінде бірге болады деп ойлаймын. Жазушы Жекен Жұмаханов 9 повест жазды. Олар «Солдат жолы», «Келін», «Үш бәйтерек», «Замана биігі», «Мен жұмысшымын», «Мен кентаудамын», «Арғы атамыз», «Адам», «Қиядағы қайың», «Әлияның әні». Ол 5 әңгімелер жинағын шығарды. Ол кітаптарына жазушының 70 шақты әңгімесі кірді, ал 50-ге жуық әңгімесі газет журнал беттерінде қалды. Сондай-ақ «Соқпақ соңы» деген роман жазды. Абылай хан туралы «Сабалақ» деген романды жазған, бірақ онысы ол жазба күйінде жоғалып кетті. Көп кесек туындысы «Соқпақ соңы» деген романы болды. Ол роман кәдімгі бұрынғы Жекеңе ұқсамайтындай үлкен ауқымды роман. Сонан кейін қазақ әдебиетіне роман жанрындағы өзінің кезінде оқиға болып қосылған романдардың бірі. Осы екі романның өзі де қазақ әдебиетіне қосылған сүбелі шығармалар. Оның өзі бір автор үшін, бір жазушы үшін жаман емес деп ойлаймын. Өйткені бұл кісілердің жастық дәурені, күш жігері, қайраты бәрі де осы соғысқа кезеңіне тап келді дағыны ізденетін нағыз жалындап тұрған шағында олар сол майдан даласында бастан аяқ 45 жылға шейін соғыста болды дағыны. Көп адамдар соны қайтып келді, сонан кейін барып жұмысқа кірісіп кетті. Осы бүтін бір
biz okup ösken, biz ülke tutup ösken jağışlılardın bärinde soğuska barmağanı jok. Daha uyaktan desiz be. Osu biraz adamlar soğustu. Öz közümün görüp, kan geçik belgin adamlar keles alıp, osu bizdin medeni ömürümüzde dur silkindir kötörük bitken, osunda bir bütün bir ұрпақ болды, соларын бұрыс Жекен Жұмаханов. Жекенді жұрттың бәрі де сыйлады, Жекенді жұрттың бәрі жақсы көрді. Шығармашылығында, мінезінде, адамгершілігінде, кісілігінде, ешкім ұқсамайтын әңгімешілдігінде, юморында, сол Жекен Жұмаханов менің ойымда осылай бір есте қалатындай бір тұлға болып қалып қалған. Бүгінгі күні Жекен Жұмахановтың бүкіл қолжазбалары, кейбір газет, журнал беттеріне шыққан әңгімелер мен мақалалары Ғабит Мүсірепов пен Сәбит Мұханов пен Әзілхан Нұршайғып пен тағы да басқа ірі тұлғалармен жазысқан хаттары, жеке отбасылық хаттары орталық мемлекеттік мұрағатта сақталған. Бұл құжаттарын мұрағатқа жазушы журналист Жекен Жұмаханов 1973-1975 жылдары өз қолымен тапсырған. Қордың бірі Жұмаханов Жәкен, өзіміздің белгілі жазушы, Ұлы Отан соғысының ардагері. Ол кісі 1973 жылы осы жеке қорын сый ретінде біздің мұрағатқа сыйлаған. Қорында 338 сақтау бірлігі құжаттар сақталған. 1975 жылы ол кісі қосымша тағы да құжаттар әкеліп тапсырды. Ол кісінің қор құраушының жеке жазушы Жекен Жұмахановтың құжаттарын біз ғылыми техникалық сұрыптау барысында ол кісінің құжаттарынан біз былай шығармашылық құжаттары және өмірбаяндықты және хаттары, фотосуреттері. Бұл кісінің шығармашылық құжаттары негізінен біздің мұрағатқа тек қана қолжазбаларын өткізген болатын. Жекен Жұмахановтың жастық шағы Ұлы Отан соғысына тұспа-тұс келді. Отты кезеңдерінің бәрі оқтың астында өтті. Соған қарамастан өмірден өзінің керегін ала білген, өз соқпағын таба білген қаламгер. Оның тағдыры да қилы-қилы. Әсіресе Клара Біләл қызымен арадағы таныстығы, тосындығымен және беріктігімен қызықтырады. Кітапхана қызметкері қаламгердің шығармаларын үнемі жібермей оқып жүреді. Оның жазғандарына сырттай қызығып құмартады. Кітаптары былай тұрсын, мәдениет және тұрмыс журналына ай сайын шығып жатқан мақалаларын дейін оқып, қастерлеп жинап жүреді. Бірақ түбінде сол жазушымен ұшырасатынын, тіпті тағдыр қосатынын ойламапты да. Бар болғаны сүйікті жазушысының жазғандарын жанындай жақсы көргендігі. Екеуінің танысуына Клара себепкер болады. Өзі де газетке жиі мақала жазып, достық адамгершілік тақырыбына қалам тартып жүрген Клара бір жолы мәдениет және тұрмыс журналына әңгімесін жолдайды. Араға біраз күндер салып, журнал редакциясынан хат келеді. Конверттің сыртында жіберуші мәдениет және тұрмыс журналы деп көрсетіліпті. Ішінде сіздің әңгімеңізді журналға шығарамыз. Жазғаныңыз жақсы екен. Қаламың ұштала берсін, жаза бер делініпті. Хаттың соңында Жекен Жұмаханов деп қол қойылыпты. Бұл хат Клараның Жекенге деген құштарлығын бұрынғыдан да арттыра түсті. Осы отырған өздеріңіз көріп отырған үй, бұл жазушылар одағының үйі болатын. Бұны 1974 жылы Жекен осы үйді жазушылар одағынан алып, осы үйді өзінің соңғы өміріне дейін осы үйді өткізді. Осы үйді оның көптігін шығармалары дүниеге келді. Біздің баламыз Ержан осы үйде дүниеге келді. Бұл үйді өзі ерекше жақсы көрді. Жекен Жұмаханов дүниеден озғанда небәрі 4 жастағы сүйікті ұлы Ержан қазір атпал азамат болды. Анасы Клараның берген бағытымен баспа ісімен айналысты. Қазір республикаға танымал баспагер. Жазушы әкесінің Ұлы Отан соғысына қатысқан қаһарман әкесінің шығармаларын жинап, іздестіріп, жарық көруіне мұрындық болып жүр. 75 жылы менің мұны кенжелім Жәнібек деген дүниеге келіп, содан мұны перзентханада әйеліме барып сөйлесіп бердім, жаңа баланы көріп, 15 мартта туған бала ғой, 75 жылы. Бірінші қабатта терезеде сөйлесіп тұрсам, қасымда екінші терезеде ақ плащ киген ұзын бойлы біреу
тағы біреумен сөйлесіп тұр екен әйелмен. Бір оқта қарасам жекенеге. Сонсын айттым, ой жекенеге сіз де келіп қапсыз ғой. Не, немереме, кім келген дүниеге дедім. Сон бетіме қарап күлді де, әйтеуір бір бала да деп сөйтті. Түсіндім. Сөйтсем кейін көзім жетті, бұл кісінің міне бұрын байбішесі бар, балалары ер жетіп кеткен. Сол кезде жекенегеміз 60-тан асып кеткен кезі. Сонда міне кейін бір қазіргі кіші жеңгемізден туып жатқан бала екен. Ал осыны кейін көрдік. Жекенегеміз қайтқанда жаңағы кішкентай бала 3 жаста ма? Соны кіші жеңгеміз ертіп жүрді қара киім киініп. Сонда көрдім. Сонсын былтыр көрдім. Сөйтсем ол 35 жасқа кепті ол жігіт. Біреу сәлем береді. Әй сен кімсің? Мен Жекен Жұмақановтың баласымын ғой. Сонсын есіме түсе қалды да айттым. Әй сен 75 жыл туғансың ба десем. Иә. Марттың 15-інде тудың ба десем. Марттың 13-інде туғанмын. Қазақтың қара шаңырағы атанып отырған бүгінгі жазушылар одағы Жекен Жұмахановтың 90 жылдығын салтанатты түрде атап өтті. Осы жиында жазушы Жекен Жұмаханов жайлы көптеген жылы лебіздер айтылды. Өшпес, өлмес мұрасы қайтадан жаңғырғандай болды. Осыдан да атын атап, жазушының еңбегін ел есіне түсіріп отырған жазушылар одағына, оның басшыларына, жазушылардың жанашырларына шын жүректен алғыс айтамыз. Қазақ журналистикасының классигі көрнекті жазушы, ауызша әңгіменің асқан шебері Жекен Жұмахановтың рухына құрметпен бас иеміз. 1978 жылдың 11 қазан күні бұ дүниемен қош айтысып, о дүниелік болған Жекен Жұмаханов Алматыдағы Кеңсай зиратына жерленген. Артында бар оңалар деп, дана бабаларымыз айтқандай, бүгін балалары мен немерелері басына келіп, Құран бағыштап тұрады. Биыл жазушы Жекен Жұмахановтың туғанына 100 жыл толады. Иә, жақсының аты ғалымның қаты өлмейді деген халқымыздың дана сөзі жазушы Жекен Жұмахановтай дара тұлғаларға арнап айтылса керек. Шіркін-ай түнде күш